Бүгін няня Аюка екеуміз няня болатын боламыз. Жасминтайға, иә? 24 сағат бойы, 24 сағат бойы Аниса мен Аяру Жасминге няня болады, иә. 24 сағат бойы Жасминді ойнатады, ұйықтатады, сүт береді, тамақ береді, киіндіреді, иә? Иә. Мен деген адам боламын, Аюка магазин болады. А? Мен адам боламын, Аюка магазин болады. Магазинше? Магазин. Әне. Мында магазин ойнап отыр. Магазин жасап қойдық дейді. Жастықтарды қойған. Сосын, Не көрсетесің? Пакеттің ішіне көп ойыншықтар саласың да алып кетесің. Тонап ақша. Магазиннен тонап шығасың. Ақша мен Аниса апасы енді Жасминтайға қарайды, иә? Жасминтайға көп неше заттар алып береді мына жақта. Жасминтайдың енді сүтін берсеңіз, міне, сүтін дайындап алып келді. Мында ешкінің сүті. Жасминтай ешкінің сүтін ішеді. Көрсетіп отырмын. Мында Аяру магазин ашып қойыпты, міне, ойыншықтар сатады. Міне, қараңыздар, түрлі ойыншықтар бар. Мында лалафан, кукла, жираф, трактор, машина, КамАЗ. Барлық ойыншық бар, иә? Неше теңге? Үш тиын, бір тиын, үш тиын, алты тиын. Жастиге сүт бердім жаңа. Ой, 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 төкпейміз. Өзің ішкізесің енді дұрыстап. Тұр, жатпа. Сен айттың ғой, 24 сағат бойы Жасминге қараймын. Бізге Аниса айтты өзі, 24 сағат няня болам, түсірейікші деді. Мама, мама, магазин. Енді сен мына қызға қарайсың, сосын келесіде. Қалаған заттар алып. Ой, ой, менің алдыма отырайын деп жатыр. Ой, дұрыстап ішкіз. Аузын сүртетін алып кел. Маған бер. 24 сағат няня болам деп ап, сүтін төгіп отыр. Менің қызыма дұрыстап қарамайды. Иә, Жасминтай, саған. Өзім іше қояйыншы дейді. Ой, енді Аяру апасы келді. Сүтімді өзім іше қояйыншы, қойыңдаршы дейді. Қойыңдаршы дейді. Ойнай бер, иә. Қойшы дейді, жіберші дейді. Ал, лақтырды. Қойыңдаршы дейді. Сіздер қарамай ақ қойыңызшы 24 сағат дейді. Достар, қараңыздар, Жасмин ренжіп жатып алды. Кетіңіздерші дейді. Дұрыстап қарай алмайсыздар дейді. Ой, мында 24 сағат қараймын дейтін апамыз жатсын, қараңыздар, достар. Міне. Комментарийға жазып кетіңіздер. Аяру жақсы қарай ма балаға или Аниса жақсы қарай ма, иә? Жазып кетіңіздер. Иә, мен жақсы қараймын. Сен қарайсың ба? Иә. Қара енді. Аузына, мұрнына тығып жатсың. Сүтті аузына тықпай, мұрнына тығып жатсыңдар ғой. Міне, ішкіз сүтін. Ішкіз енді, Аяру ішкізіп қарасын. Отырған қыз енді жұлқылап, көтеріп, құлатып бастайды. Мында барлығы шашылып жатыр бізде, қараңыздар, ойыншықтар. Мында магазин болып ойнап. Ой! Ау, жаным! Құтқаршы мені дейді. Кентай, мама, мені құтқаршы дейді. Өзім ақ жеймін дейді. Печенье тауып алдым. Кетіңдерші дейді. Өзім ішіп жеп аламын дейді. Ой! Жасмин, кеш қызым. Кел. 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 Бізде Жасминтай барлығын шашып-шашып ойнайды. Лақтырып. Берші маған. Сен не ішпе? Жасминтайға бер. Ой, ақты мынау. Мында Аниса жүр. Мен адаммын, мана. Мен демаламын, жатамын мында. Сен 24 сағат бойы екеуің қызға қарайсыңдар. Мені мазаламайсыздар. Қой. ар жаққа. Иә. Онда сен де ойнайсың. Мен не ойнаймын? Сіздер өздерің қызға қараймын дедіңіздер, видео түсірейік дедіңіздер. Енді Жасминтайға қарайсыздар, иә? Кешке магазинге барамыз. Магазинға барып, Жасминтайға гуш алып бересің. Вкусняшка аламыз. Өзімді өзім қараймын дейді Жасмин. Печеньесін тауып алып, сүтін ұстап отыр, міне, қараңыздар. Міне, 2000. Қойшы, қойшы, тиіспеші. 2000 теңгеге. Сол 2000 теңгеге Жасминтайға агуш алып бересің, иә ма? Анандай магазинде құдай. Ой, төкпеші, қызым. Мама, қарашы, анандай магазин құдай. Мында Настя қосылып тұр еще. Мам, мам, маска алып бер, розовый маска. Е. Маска. Көрсетпей тұрайын былай. Көрсетші, Айнса, қолыңда. Айнса қазір памперсін киеді. Памперс бэйбиге арналған. Судан бал. Иісі күшті салфетка. Ой, рекламаны өлтіреді. Жасминтай мында сүтін ішті, міне, қараңыздар. Енді Сүтін памперсін ішті. А, салфетка ма? Бірінші салфеткамен қазір сүртіп, сосын памперсін кигізетін. Достар, иісін қараңыз. Қолым ауырып кетті. Тездетсеңіз, Айнса ханым. Біздің нянямыз күле береді. О, түсіп қойды. Иә, бізде Жасмин ішіп қойды, бірақ көтенін жақсылап тазалап жуып алдым. Енді Айнса тағы да сүртіп отыр. Еще жиіркеніп қояды, тап таза болса да. Жасминтай, Жасминтайға ұнап жатыр, күшті болып жатыр. Жақсылап тазала, ей, қызы. Қазір сүткен саласы беремін, тамақ беремін. Мама, Аяру, таста сотканы. Қазір тамақ беремін Жасминге. Сүткен саласы. Аха, сүтке салатын хрупья бірдеңелер берем деп жатыр, білмеймін не беретінін, көреміз қазір алдағы уақытта. Қандай тамақтар беретінін көресіздер, видеоның соңына дейін қараңыздар. Не береді екен, қалай қарайды екен қызымызға? Ма, май, май ше. Еще кешкі салқында серуенге шығарам дейді, площадкаге, Жасмин. Площадкаге барамыз, магазин. Аха, магазинге апарам дейді апасы, күшті. Иә, қыдырамыз кешке. Мына апасын қараңыздар, мында жатыр. Жастықтардың барлығын қой. Несіне шаршайсың? Мында Аниса стоп Жасминге қарап отыр. Ой, апам бұтын ашты ау әбден. Кигізе ғой. Я папа кигізе. Так, кәне. Кәне, көтін көтер. Көтіңді көтер. Опа. Қалай көтеремін? Опа. Ау. Мына біреу ішінде ғой. Иә, тартасың сол жағын. Иә, ана жерін аш. Қазір мен көмектесіп жіберейін, достар. Мен бірінші істеп көріп жатырмын. Білмеймін де әлі. Білмеймін әлі мен. Ох. Опа. А, опа. Болды ғой енді. Аха, ана жеріне. Енді ана жағын. Опа. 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 Ой, бұл мына апамыз жатты ау әбден. Жатыр, Жасминге қарамай. Мам, сен мен қараймын. Жай жай үзесің. Мына, кигіздім енді. Енді Лосинасын кигізе. Комментарийға жазып кетіңіздер, Аяру күшті няня болды ма? Аниса, бұл Аяру дейтін мен қараймын деп алып жатсын, қараңыздар, өзі бөпе болып жатыр. Аниса күшті қарайды екен, солай емес па, достар? Комментке жазып кетіңіздер. Иә, иә, сен де күшті қарайсың. Ай, ай, ай. Тентек қыз екен мынау. Тыңдамайды айтқан. Тыңдамай ма? Неге сен айтқан тыңдамайсың, а? Е, е, ұрмашы. Жаным, жаным, ұрмашы менің қызымды. Жасминтай. Иә. Нянямыз енді дейтін. Ашуланшақ няня. Көкбет кәдімгідей бетіне шығып тұр. Кигізе алмай жатыр. Еще ұрады. Ешкім ұнатпайды ондай няняны. Баласын ешкім ондай няняға тастап кеткісі келмейді. Ұратын, ұрсатын, иә? Айқайлайтын. Няня дейтін еркелетіп, ұрыспай, жақсы қарау керек. Иә. Құлатып алмаш артына. Ой, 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 құлатып алмаш. Міне, достар, өзі кигізді. Дұрыс кигізді ма? Қараңыздар. Ой, Ойбай. Ойбай. Біз әлі бір сағатымыз, енді 2 сағат болып жатыр. Қарап жатқан Жасминге. Нянямыздың түрін қараңыздар, шашын қараңыздар. Абыржып кетті кәдімгідей. Ой, ой, мойындамайды сонда да. Өзін әдемі санайды. Ой, камера жарайды. Қалай, қалай. Салфетканы алып қойсаңыз, ашып тастады. Біздің нянямыз дейтін өте таза, тазалықты жақсы көреді. Осылай Жасминді ең алдымен жаялықты жайып, сосын үстіне Жасминді жатқызды. Сосын салфеткамен тазалады. Содан барып, содан кейін барып жаңағы подгузнигін кигізді, иә. Ой, апа, әдемілеп жинасаңыз жақсы болар еді. Мынау не? Мынау не? Мынау не? Ой, осы күле береді. Болса күле береді. Енді Жасминді ойнатыңыз, шаршатыңыз, содан кейін барып ұйықтататын боласыз. Сүтін бердіңіз, тазаладыңыз, памперсін кигіздіңіз, енді ойнатасыз. Тамақ берік. Жаңа ғана ішті ғой, бір жарты сағат болды сүтін ішкенге. Сүтке салсын берік. Оны тағы да 1-2 сағаттан кейін береміз, иә. Ұйықтап болған соң ба? А, бір ұйықтатып тұрып, иә. Ұйықтай қоя ма ол, білмеймін. Ойнатыңыз кішкене. А чё, жастықтың қасында соққын қойып қойшы, түсіреміз. Телефонды ма? Жастықтың қасына? Мында? Ойнат ана қызды. Сүйе береді, құшақтай береді. Мазасын әбден алады, еще ұрады. Нянямыз жақсы қарағанымен ұрсып қарайды. Ұрады, қысады, болмайды. Қараңыздар. Ұнап жатқан жоқ Жасминге. Қойшы, Айса. Қазір жылатасың, жылатасың. Ай. Жаным, мама дейді. Ананы енді мусорға тастасаңыз, салфетка. Мусорға тастап кел, бар. Берші маған, Жасмин. Жасмин. Берші. Міне, біздің нянямыз Жасминді ұйықтатты. Қазір ұйықтап тұрған соң магазинға барамын дейді, иә. Қатып қалған. Жасмин тұрған соң алаңға, магазинге барамыз. Агуша алып бересің ба магазиннен? Не алып бересің? Көріп қалған. Вау, күшті. Ұйықтап отыр. Агуша сок, агуша печенье, агуша. Уа, агуша печенье. Жасмин ұйықтап тұрды, қазір магазинге барамыз, су ішкізіп. Ай, ару апасы су ішкізіп жатыр, қараңыздар. Су алып отыр. О, Шаш ішкізді. Ойбай, ана киім ауыстыратын. Киімін ауыстырыңыз. Ақ майкалды кигіземін. Ой, Жасмин, ана. Няняс. Ойбай. Ойбай. Ой. Иә, осылай ашып аласың. Жасмин. Енді Жасминтайды жатқызамыз. Тездетейік. Майка мен шорты кигізіп жатыр біздің нянямыз. Қазір Магазинге апарады, иә? Ей, няня, Агуша алады, қарайған заттарын алады Жасминге. Ой, Күшті. Достар, мен сумкамды көрсетейін. Ішінде ақша. Біздің нянямыз бізді магазинге апарам дейді. 4000 теңгесі бар екен. Біреуін әжесі берді. 2000. Иә, 2000-нан екеуі 4000 ғой мынау, иә. Әжесі біреу әже берді, біреу мама, мама қойды. Не бар? Сумкасын қарайық, иә, қыздар. Боянатын заттарының ішінде. Аяғым. Мынаның ішінде боянатын. Мында ақша салу керек. А, күшті сумкасы. Қандай боянатындар бар, көрейікші. Кроме тағатын зат. Бітіп қалыпты. Достар, қараңыздар. Басталды қырылу. Айка, болды. Сау. Так, алдың ғой енді, жылай бермеш. Ақшасын, иә, осы жерге сал. Бәрін мына жаққа саламын. Гүл түрінде бар тағатын. Тездетіңіз. Ой, апай. Бұл қиын ғой істеу. Не болды, Айару? Ой, алла. Үйден берген, иә, Жасмин? Не болып кетті? Кеттік магазинге. Міне, біздің нянямыз Жасминтайды магазинға апарып жатыр. Магазиннен Жасминге қандай заттар алып бересің? Агуша зат. Агушаның заттары. Охо, Агуша. Агуша алып берем дейді, өзіне мороженое алам дейді. Біздің нянямыз, міне, колясканы айдап Жасминтайды магазинге апарып жатыр. Магазинге келдік. Қай түрін аласың? Қой. Қой. Мынау да бар ғой. А, бұл ма? Бұл ал. А, міне, мынау жақсы печенье тұр. Ой, печенье түрін жас көрмейді, дәмі жаман ғой. Жарайды, соны ал. Мама, келешкі керек. Мама, мама. Тағы да бар ғой. Айниса, алдыңда тұр. Мен жас көрмейді, мармеладтар ғой. О, әсел. Достар, мынандай. Мармелад алды, кукуруз алды. Жасминге Агуша алды, иә? Иә, бір жақта. Жасминге сондағы, Жасминтайға бір ақ зат алды. Еще Агуша болды. Өзіне мороженое алды, кукуруз алды, сосын не алды? Мармелад алды. Иә. Еще сок алды өзіне. Сосын дәмі күшті. Жасминге көп зат алып берем деп барып алып, тек Агуша алып берді осы қызға. Агушамен. Агуша ел? Кукуруз жей ма? Жеп отырмын. Қазір енді Жасминге тамақ беріп, содан соң площадкаге шығамыз, иә? Достар, бізде, міне, түн болып жатыр. Осымен видеомыз аяқталды. Қош сау болыңыздар. 24 сағат бойы Аниса няня болды.